17 тамызда елімізде Нұр Отан партиясында алдын ала партияшылық үміткерлерді іріктеу басталды. Процесс Павлодар облысының қалалары мен аудандарында белсенді жүргізілуде. Аймақтағы алғашқы күннің қорытындысы партияның облыстық филиалында шығарылды. Еске салайық, бастауыш партиялар партияның алдағы сайлауға, мәжіліс пен барлық деңгейдегі мәслихаттарға дайындық кезеңдерінің бірі болып табылады. Негізгі мақсат мемлекеттік қолдаудың жоғары деңгейіне ең беделді көшбасшыларды анықтау. В своем выступлении елбасы лидер партии. Партия басшысы елбасы өз сөзінде азаматтарға кандидатура ұсынуға, пікірсайыс жүргізуге және өз бағдарламаларын ұсынуға тең мүмкіндіктер беру үшін нақты міндеттер қойды. Партия мүшелеріне, партия қолдаушыларына нақты тапсырмалар берді. Біз барлық осы міндеттерді орындаймыз. Осы жолы байқауға өтінім бергендердің 45% нәзік жандылар, ал 20% 35 жасқа дейінгі жастар. Айта кету керек, праймериз тек қана облыс орталығында ғана емес, аудан қалаларда да қарқынды жүргізілуде. Ақсу ауылдық аймағына қарасты Қызылжардағы бастауыш партия ұйымына үміткер ретінде кәсіпкер Мұрат Қымбатов ұсынылған. Ал кеншілер мен энергетиктер шаһарынан 10 өтінім келіп түскен. Здравствуйте. Я член партии Нұр Отан. Я хочу участвовать в праймерис. Я собрал необходимые документы. Можно зарегистрировать меня. Қала тұрғындары да аталмыш праймеризге қызығушылық танытуда. Бүгінгі күні мұның бәрі ашық өтуде. Партияның барлық филиалдарында өтініштерді қабылдайды, тіркейді, сондай-ақ онлайн портал арқылы да өтініш беруге және тіркелуге болады. Жалпы алғанда аймақ бойынша алғашқы екі күнде праймеризге қатысуға 153 өтінім келіп түскен. Құжаттарды қабылдау 28 тамызға дейін жалғасады. Зұлқарнай Ермұратұлы, Ерғали Рамазанұлы, Юрий Белевский, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.